Мәліметтерге үңілсек, индустрияландыру бағдарламасының алғашқы 5 жылдығында 230-ға жуық инновациялық жобаға грант беріліпті. Биылда, алдағы жылдарда да бұл жұмыстар бір сәтке де тоқтамайды, дейді мамандар. Армысыздар, өзек жарды эфирде Бауыржан Айтілеу, технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттік акционерлік қоғамның басқарушы директоры. Бауыржан Жанатұлы, қош келдіңіз. Жалпы енді бірінші сұрақ, өткен 5 жылда өзіңіз білесіз, үздік деген біздегі мықты-мықты жобаларға 10 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлініпті. Аз емес әрине. Қазіргі нәтиже қандай енді? Бұл сұраққа жауап беру үшін мен біріншіден статистикаға жүгінейін. Біріншіден инновациялық өнімнің көлемі 7 есе асты. 9-шы жылмен салыстырғанда инновациялық өнім 7 есе асты. Екіншіден инновациялық белсенді өнеркәсіп орындарының пайызы 4%-дан 8%-ға асты. Сосын өздеріңіз білесіздер, жаһандық бәсекелестік индексі бар, бүкіл әлемдік форум, экономикалық форум оны жыл сайын шығарып отырады. Не сол индекс бойынша біз 2009 жылмен салыстырғанда өз инновациялық фактор бойынша 31 орынға көтеріліп отырмыз. Сол сияқты индекстер көп. Мысалы үшін инсиат индексі бойынша да инновациялық факторлар тарапынан біз өз орнымыздарымызды ұлғайтып, күшейтіп отырмыз. Ал егер өзіңіз айтып кеттіңіз, жобаларға көңіл бөлетін болсақ, шынымен де соңғы 5 жылдың ішінде біздің агенттік арқылы 230-дан астам жобалар, инновациялық жобалар гранттар алды, гранттарға ие болды. Бірақ былай одан кеңірек қарайтын болсақ, осы 4-5 жылдың ішінде біз 4000-нан астам жуық жобаларды өзіміз тауып, іздеп, оларды көріп, солардың 500-ден астамына көмек көрсеттік. Бұл жерде қаржылық көмек, бұл жерде сервистік көмек, бұл жерде консультациялық кеңестер болды. Бауыржан Жанатұлы, жаңа айтып жатырсыз, мысалы, іріктедік деп ірі жобаларды. Осы жобаларды қалай таңдайсыздар, қайда барасыздар, ауыл, елді мекендерге барасыздар ма? Сондай жоспарда бар ма, мысалы? Жаңа бір талантты өнер иелерін, талантты азаматтарды іздеу, ғалымдарды деген сияқты. Негізі бізде қолдау көздерінің бірнеше түрі бар. Міне солардың түрлі-түрлі қолдау көздері бар. Гранттар, түрлі-түрлі байқаулар бар. Міне сол өзіміздің өнертапқыштарды, ғалымдарды, жобаларды іздегенде біз Қазақстанның бүкіл өңірлеріне жол артамыз, бүкіл өңірлерді аралап шығамыз. Сол жерлерде қызық-қызық деген жобаларды жинап, оларға қолдау көрсетеміз. Мысалы үшін қазіргі кезде біз ірі кәсіпорындармен жұмыс істеп келе жатамыз. Олардың ірі деген жобаларын, технологиялық сұраныстарын қазіргі кезде өзіміз анықтап отырмыз. Қазіргі кезде біздің агенттіктің жұмысшылары Шығыс Қазақстанның өңірінде болды, Алматы қаласында болды, Оңтүстік Қазақстан өңірінде болды. Міне жылдың соңына дейін біз бүкіл өңірлерді аралап өтіп, сол үлкен-үлкен деген кәсіпорындардың технологиялық сұраныстарын анықтаймыз, және де олар осы сұраныстарды жүзеге асыруға қолдау көрсетеміз гранттар арқылы. Сосын мен бұл гранттар тарапынан айтсақ болады. Тағы да осы жақында біз жалпыұлттық байқау бастайын деп отырмыз, жалпыұлттық инновациялық байқау бастайын деп отырмыз. Сол байқаудың аясында біз оқушылардан бастап үлкен ірі кәсіпорындарға дейін кәсіпорындардың арасында байқау өткіземіз. Осы кезде мысалы кәсіпорындар басшылығы өздері ұсыныспен шыға ма сіздерге, әлде қалай таңдау жүргізіледі дегенім ғой? Онда бірінші инновациялық гранттар жөнінде айтып кетейін. Инновациялық гранттар дегеніміз ол мемлекет тарапынан бөлінетін қаржыландыру, инновациялық жобаларға бөлінетін қаржыландыру. Бізге өтінімдер келіп түседі, әртүрлі кәсіпорындардан, өнертапқыштардан, ғалымдардан өтінімдер келіп түседі, біз ол өтінімдерді қараймыз. Ол өтінімдерді тек қана өзіміз қарамаймыз, және де жеке тәуелсіз сарапшылар да оны ол өтінімдерді қарайды. Ғалымдар, профессорлар сол өндірісте жұмыс істейтін, сол салада жұмыс істейтін түрлі-түрлі сарапшылар оны қарайды. Және бір сарапшымыз біз шетелдік маман болады, екінші сарапшымыз осы қазақстандық маман болады. Егер сол екі сарапшы жоба қызық, және жүзеге асыруына барлық мүмкіндіктер бар, және де ертең оның осы жобадан шығатын тауарды нарықта коммерцияландыруға болады деп тапса, есептесе, ол жоба бізден көмек көреді, қаржыландыру, грант алады. Негізі инновациялық гранттар біз өз үшін шартты түрде үш клиент түріне бөлеміз. Ол біріншіден кәсіпорындар,
екіншіден өнертапқыштар, инноваторлар және үшіншіден ғалымдар. Міне осы үшеуі бізді инновациялық гранттарға өтінім бере алады. Егер инноваторлар мен өнертапқыштар мен ғалымдарға келетін болсақ, оларға берілетін грант олардың технологиясын нарыққа шығару немесе коммерцияландыруға бағытталған грант болып табылады. Егер кәсіпорындарға берілетін грантты жөнінде айтатын болсақ, ол кәсіпорындардың өнімділігін арттыруға бағытталған гранттар болып табылады. Мысалы үшін кәсіпорындар өзінің өнімділігін арттыру үшін технологиялар сатып ала алады, немесе өзінің мамандарын, инженерлік техникалық мамандарын шетелде оқытуына болады. Немесе біздің Қазақстанда мамандар жетіспесе, сондай жақсы бір шетелдік маманды өзінің кәсіпорнына тарта алады. Сол сияқты гранттар түрлері бізде қарастырылған. Бұл негізінен ғылыми жобалар ғой. Бұның инновациялығын қалай анықтайсыздар мысалы? Бұл тек қана ғылыми жобалар емес, бұл өзіңіз білесіз, біздің елбасымыз өзінің әрбір сөзінде инновациялар туралы айтады. Және де біздің заңда инновация сөзінің мәні көрсетілген, анықтамасы көрсетілген. Инновация дегеніміз кез келген өнімділікті арттыратын кез келген өзгеріс, ол инновация болып табылады. Мысалы үшін сіздің ғана ручкаңызды 100 теңгеге шығаратын болса, 100 теңгеге шығаратын болса, бір өндірісті бір кішкене өзгеріс жасап, ол ручкаңыз енді 80 теңгеге шығарылатын болса, оның өзі инновация болып табылады. Инновациялық жобаларды қолдау жағы агенттік тарапынан қалай жүргізіліп жатыр? Бір нақты мысалдар келтіріп, қазір өндіріске енген біздің мықты-мықты жобаларымыз бар ма? Мысалы, Қарағандыда болсын, Жезқазғанда болсын, немесе Ақтөбеде болсын деген сияқты. Мен айтып кеткенде, біз өзіміз клиенттерді үш түрге бөлеміз. Кәсіпорындар, өнертапқыштар және де ғалымдар. Егер үлкенірі кәсіпорындарға келетін болсақ, онда кәсіпорындар көп. Және де олар бізден көмек алып, бізден гранттар алып, өзінің өнімділігін арттырды. Ондай кәсіпорындардың ішінде Алматы вентиляторлық зауыты бар, мысал үшін. Олар 2011 жылы бізден грант алып, өзінің өнімділігін өте қатты арттырып, қазір Европа және Америка кәсіпорындарымен олардың өнімділігі бір деңгейде болып тұр. Сонымен қатар бізде Қазстройстекло деген кәсіпорын көмек алды. Ол өзінің өнімділігін жаңа технологияларды сатып алып, өзінің өнімділігін арттырды. Егер өнертапқыштар мен инноваторларға келетін болсақ, ондай мысалдар да бізде бар көп. Мысал үшін Қарағандыдағы Воронов деген өнертапқыш жылу қазандықтарын кішкене өзгертіп, олардың тиімділігін арттырды. Қазір оның ойлап тапқан технологиясы жылу қазандығын кішкене өзгертіп, өнімділігін арттырады. Және де ол Қарағанды облысында көптеген жерлерде енгізіліп жатыр. Мысал үшін аэропортта тұр, кейбір зауыттарда қолданылып жатыр. Сосын өткен жылы мен айтып кеткенде біз түрлі байқаулар өткіземіз. Мысалы үшін өткен жылы акселерация байқауын өткізгенде біздің финалистеріміздің біреуі Экосокет деген жоба, ол студент ол жобаның берген бізге студенттер болатын. Міне осы жақында олар өткен жылы біздің байқауда арнайы номинация ұтып алды спонсорлардан. Соның арқасында 10 000 долларға ақш долларына ие болды. Олар өзінің бірінші прототипін шығарды, және де өзінің стартап компаниясын тіркеді. Және соның арқасында олар осы жақында Азияда ең үлкен стартап жобалардың саммиті өтті. Эшелон Азия деп аталады. Міне сол саммитке 500-ден астам жобалар қатысты бүкіл Азиядан, Австралиядан және Қазақстаннан. Не сол 500 жобаның арасында олар ең үздік деген 10 жобаның ішіне кірді. Және олар инвесторлар тарапынан өте үлкен қызығушылық болды деп айтты. Біз бүгін ғана кездестік ол жобамен. Мен сондай жобалар бізде көп бар. Олардың барлығы да дамып, бізден көмек алып, гранттар алып, өз жобаларын жүзеге асырды. Экспоға байланысты қандай да бір жоба жасау немесе байқау ұйымдастыру жоспарда бар ма? Мысалы, мықты-мықты біздің инновациялық жобаларымыз бар, өнертапқыштарымыз бар солардың арасында. Негізі қазіргі кезде онлайн-экспо деген байқау жүзеге асырылып келе жатыр.
ол G-Global платформасында Экспо ұлттық компаниясы оны негізгі ұйымдастырушы болып табылады. G-Global онлайн платформасында Экспо, онлайн Экспо деген жоба жүзеге асырылды. Ол байқау болып табылады. Қазір дүниежүзінің әрбір түкпірінен кез келген адам өзінің жобасын бере алады. Және де сол байқауда ұтып, өзінің жобасын біздің 2017 жылы болатын Экспо-да өзінің жобасын, өзінің технологиясын ұсынып көрсете алады. Астана Innovation деген бар, мысал үшін Шымкент Innovation деген бар, Атырау Innovation деген бар. Сол сіздерге қалай? Қазір айтып кетейін, қазір кезде Алматыда автономдық кластерлық қор құрылды, өткен жылы өздеріңіз білесіздер. Мен сондай мекемелер өңірлерде көп құрылып жатыр. Ол дұрыс деп санаймыз. Ол мекемелер сол өңірдегі инновацияларды дамытуға атсалысып жатыр. Сол өңірдегі инновациялардың дамытуға бағытталған негізгі мекемелер болып табылады. Егер біздің ұлттық агенттік талатын болсақ, біз бүкіл Қазақстандағы инновацияларды дамытуға жауапты мекеме болып табыламыз. Әрине де ол мекемелермен біз тығыз байланыста жұмыс істеп жатырмыз. Олардың жобалары біздің гранттарға өтінімдерін ұсынады. Олар кейбіреулері жақсы-жақсы дегендері біздің гранттарға ие болады. Біз жақында байқау бастайын деп, жалпы ұлттық инновациялық байқау бастайын деп отырмыз, инновациялық жобаларға байланысты. Міне сол байқау аясында түрлі-түрлі номинациялар көзделген. Ең бірінші номинация ол мектеп оқушыларына бағытталған. Ол номинацияда біз мектеп оқушыларынан олардың инновациялық жобаларын қабылдап, ішінен іріктеп алып, ең бес деген үздік жобаны іріктеп, оларды Британияға 10 күндік ғылыми ізденіс болады. Міне олар сол Британияға барып, сол жерде ғылыми орталықтарға барады, түрлі-түрлі университеттерді көреді. Зертханаларда жүреді. Зертханаларда жүреді. Міне бұл номинацияны жүзеге асырып отырған себебіміз жастар арасындағы, оқушылар арасындағы, кішкентай балалар арасындағы инновацияға, ғылымға деген қызығушылықты арттыру. Бұл бірінші номинация. Екінші номинация ол ғалымдарға бағытталған. Ең үздік жас ғалым деп аталады. Ең үздік жас ғалым номинациясында 3 орын көзделген. Бірінші орынға 7,5 миллион теңге қаржы сыйақы болады. Не бұл ғалымдарды да біз қазір кезде қарастырып отырмыз. Қазақстандық британиялық кеңеспен бірге жүзеге асырғымыз келіп отыр. Осы ғалымдар, ең үздік үш ғалымды, мүмкін оларды да біз Британияға жіберіп, оларға ғылыми ізденіс бір турын ұйымдастырғымыз келіп отыр. Оларды ол жерде зерттемелік лабораторияларды, жоғары оқу орындарын, ғалымдар жұмыс істейтін институттарды көрсеткіміз келіп отыр. Өзінің әріптестерімен кішкене танысып, бірге жұмыс істеу үшін. Үшінші номинациямыз ол рационализатор деп аталады. Өздеріңіз білесіздер, кез келген өнеркәсіпте адам өзінің идеясын, өнімділігін, осы өнеркәсіптің өнімділігін арттыруға бағытталған идеясын ұсынады. Ол идея енгізіледі, сол өнеркәсіпте, сол өндіріске енгізіледі. Және де тиімділігі артса, ол рационализатор басшылықтан сыйақы алады. Міне сол қозғалысты біз дамытқымыз келіп отыр осы елімізде. Сондықтан да біздің өнеркәсіптерде жұмыс істейтін рационализаторларға арнап, арнайы номинация ұсынып отырмыз. Міне осы номинация аясында 3 үздік рационализатор бізден ақшалай сыйақы алады. Бірінші орынға 2,5 миллион теңге ұсынылады. Бұл рационализаторларды да біз қазіргі кезде қалай анықтайсыздар, мысалы өндіріс орнына барасыздар ма, әлде сараптама жасайсыздар ма? Біріншіден біз бүкіл Қазақстаннан барлық өтінімдерді жинаймыз. Міне сол өтінімдерді сарапшылар қарап шығады, сараптап шығады. Сосын үздік деген жобаларға, өндірістеріне барып қараймыз. Негізгі критерийлер ішінде бағасын бергенде негізгі критерийлер ішінде сол өнімділік қанша артты, сол негізгі критерий болып табылады. Екінші рационализатор номинациясы ол мекеменің өзіне, өнеркәсіп орнының өзіне беріледі. Себебі осындай рационализаторлық жүйені өз мекемесінде іске асырып отырған ол компания, өте дұрыс деп есептейміз. Ал сондай компаниялар бар ма, өздері ықылас танытып осылай бірге жасайық, біздің мынадай жобамыз бар деген сияқты?
Негізгі рационализаторлық жүйесі бар компаниялар өте көп. Бұл жоба біз бірінші жыл емес, 3-4 жыл бойы жүзеге асырылып келе жатыр. Мұнай-газ саласында, темір жол саласында, сосын кен өндіріс саласында, түрлі-түрлі зауыттар саласында көптеген біздің кәсіпорындар осы жүйені дамытып отыр. Енді келесі номинация ол біздің журналистерге бағытталған. Қазір кезде осы инновациялық саясатты, инновациялар саласында жүргізіліп жатқан жұмысты елге көрсететін, халыққа көрсететін ол біздің журналистер өздеріңіз. Міне сол журналистерге арнайы біз арнайы номинация ұсынып отырмыз. Ең үздік материал, журналистік ең үздік материал болып. Бірақ ол материалды бағалаудың алдында біз журналистерге арнайы тренинг өткіземіз. Инновациялар не екенін түсіндіреміз. Дүние жүзінде Қазақстанда қалай дамып жатқанын оны түсіндіреміз. Міне сол тренингтен кейін журналистер өзінің материалдарын дайындап, сол материалдарды бізге ұсынады. Оларды біз сараптап, бағалап, ең үздік журналистерді анықтаймыз. Журналистерге де ақшалай сыйақы белгіленген қазір кезде. Сонымен қатар біз британиялық кеңеспен мен айтып өттім. Қазір кезде оны қарастырып жатырмыз. Мүмкін журналистерді де өзінің Британияға жұмыс сапарына жібереміз бір аптаға. Сондай да жоспарлар бар дейсіз? Сондай жоспарлар бар. Қашан басталады бұл жоба? Байқау жақын арада басталады. Тамыз айында болып қалады деп отырсыздар. Болжамдап отырмыз. Тамыз айында болады. Ал атамекен кәсіпкерлер палатасымен байланыстарыңыз қалай? Қазіргі кезде біздің технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттік барлық мекемелермен өте тығыз жұмысты жүргізіп жатыр. Тығыз біз барлық инновацияларға қатысы бар немесе өндіріске, өнеркәсіпке қатысы бар мекемелермен өте тығыз жұмыс істеп жатырмыз. Оның ішінде атамекен палатасымен де өте тығыз жұмыс істеп жатырмыз. Мысалы өткен жылы ірі кәсіпорындардың бірінші техникалық кеңестер өтті. Сол кеңестерді біз атамекен палатасымен бірге өткіздік. Сол өнеркәсіптердің техникалық кеңестерін өткізгенде біз кәсіпорындардың негізгі технологиялық сұраныстарын белгілеп, оларды анықтап алдық. Енді көрермендер бар, өнертапқыштар бар, қандай жолмен қалай байланысады сіздермен? Байланыс түрлері көп, біздің сайттан бастауға болады. nitd.gov.kz сайтына кіріп. Мысалы жобасын алып бару керек па офистеріңізге? Негізі кез келген өнертапқыш, кез келген адам өзінің жобасы болса, біздің телефондар бойынша хабарласып, бізден мәлімет алып, өзінің жобасы туралы ақылдасуына болады. Немесе біздің кеңсеге келіп, біз Астана қаласында, осы жерде кеңсеміз Астана қаласында, біздің кеңсемізге келсе, біз оларға барлық мәліметтерді беріп, түсіндіріп, ақылымызды айтамыз, көмектесеміз. Бауыржан Жанатұлы, рахмет, еңбегіңізге табыс тілеймін. Рахмет. Елді таңғалдырып қана қоймай, өндіріске жан бітіретін жобаларымыз тасада қалмайды деген сенім бар. Алайда оған тиісті мекемелер ғана емес, кез келген азамат құлықты болуы керек. Амандықпен жасайық.